Қайырлы күн, ТДК Қырек телеарнасында күндізгі жаңалықтар, студияда Дана Қайратқызы. Ақылы жолдардың ақысы 20%-ға өседі, ал осы жолдарда ақысын төлемегендерге 5 айлық айыппұл салынады. Ал 2025 жылдан бастап жалпыға ортақ жолдарды карьерлік жүк көліктерінің жүруіне тыйым салынуы мүмкін. Елдегі жол сапасына қатысты мәселе бүгін өткен үкіметтің отырысында талқыланды. Премьер-министр өңірлер бойынша Батыс Қазақстан облысы жолдары ең нашар жолдар санатында деп сынады. Толығырақ тілші тарқатады. Үкіметтің дәстүрлі отырысына арқау болған мәселе жол. Республикалық жергілікті маңызы бар жолдарды салу, оның сапасы талқыланды. Үкіметтің алдында 2025 жылдың соңына қарай республикалық жолдардың барлығын нормативтік жағдайға келтіру міндеті тұр. Өкініш орай жаңадан салынған тас жолдардың қолмен үгітіліп жатқанын көріп отырмыз деп сынады премьер-министр. Бектенов Ақтөбе облысы Мұғалжар ауданының тұрғындары Жырын мен Қаракөл ауылдарының арасында биыл төселген асфальттың қолмен үгітіліп жатқанын көрсетті. Ал Жетісу облысы Кербұлақ ауданы Қоянкөз ауылының тұрғындары асфальт төсеу технологиясын сақтамаған мердігер компанияны өз жұмысын тоқтатуға мәжбүр етті дейді. Ал әкімдер қайда қарап отыр деп ашуланды ол. Осы орайда үкімет басшысы Батыс Қазақстан облысы жол сапасы өте нашар өңірлерді бастап тұрғанын айтты. Батыс Қазақстан облысы Нариман Төреғалиұлы, өңірлер бойынша ең нашар көрсеткіш сіздерде тіркеліп отыр. Бұл өкінішке орай қалыпты жағдайға айналып барады. 2024 жылы облыс бойынша жалпы сомасы 116 миллиард теңге көлемінде қаражат бөлініп, 576 шақырымнан астам автомобиль жолдарын жөндеу жоспарланған. Соның ішінде республикалық желілер бойынша жалпы сомасы 68,8 миллиард теңгеге, жалпы ұзындығы 83,4 шақырымды құрайтын 10 жоба жүзеге асырылды. Ал өз кезегінде көлік министрі ақылы жолдардың ақысын өсіруді ұсынды. Жолдан түскен ақшаға жолдарды жөндемекші. Марат Қарабаевтың айтуынша, Қазақстандағы ақылы жолдардың тарифі Ресей, Беларусь, Түркия, Қытай, Польша сияқты елдермен салыстырғанда айтарлықтай төмен. Бүгінде республика бойынша 25 мың шақырым жолдарды күтіп ұстауға 80 миллиард теңге қажет дейді министр. Ақылы жолдардың жалпы ұзындығы 3200 шақырымды құрайды. Өткен жылы бұл жолдардан 30 миллиард теңге жиналып, ол қаражат жолды күтіп ұстауға, жөндеуге және техника сатып алуға жұмсалған. Ағымдағы жылы 2000 шақырымнан асатын 11 учаскеге кезең-кезегімен ақы алуды енгізуді жоспарлаудамыз. Қазақстандағы ақылы жолдардың тарифі басқа елдермен салыстырғанда айтарлықтай төмен. Осыған байланысты күтіп ұстауға жұмсалатын шығындарды толық өтеу үшін қолданыстағы тарифті 20%-ға өсіру мәселесі пысықталуда. Сондай-ақ министрлік ақылы жолдардың ақысын уақытында төлемегендерге айыппұл салмақшы. ЕРАП деген жүйе бар, яғни автоматты түрде айыппұл жіберетін жүйе, сергектің жүйесі сияқты. Сол жүйемен интеграция жасалған, 2 аптаның ішінде ақша төленбеген жағдайда онда айыппұл келеді. Айыппұлдың көлемі 18 мың болады. Ал біздің елдің жолдарымен жүріп, жол ақысын төлемеген шетелдік көліктерге де дәл осындай айыппұл салынады. Оны елден шығатын кезде шетелдік көліктер электронды талон алатын кезде бақылайды. Талон айыппұлы бар, ақылы жолдарды төлемеген көліктерге мүлдем берілмейді. Яғни елдің ішіне кірген көлік ақшасын төлемесе, елден шыға алмайтын болады, дейді министр. Ал 2025 жылдан бастап жалпыға ортақ жолдарда карьерлік жүк көліктерінің жүруіне тыйым салынуы мүмкін. Себебі жүк көліктері жолдардың тез бұзылуына әсер етіп отыр, дейді шенеуніктер. Қарабаевтың мәліметінше биыл 12 мың шақырым жолда жөндеу және құрылыс жұмыстары жүргізіледі. Жөнделетін жолдардың 80 мың шақырымы республикалық, 4 мың шақырымы жергілікті жердің жолдары. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Атырау облысына қарасты Қызылқоға ауданында 11 әлеуметтік нысан пайдалануға беріледі. Аудандағы 8 округте спорт кешені және бірқатар ауылда мәдениет үйінің құрылысы басталды. Қарабаудағы мәдениет үйі өңірдегі тасқынның салдарынан құрылысы кешігіп қайта жанданды. Қазіргі таңда 300 орындық ғимараттың іргетасы құйылып, қабырғалары қалана бастаған. Құрылыс алаңында 20 жұмысшы бар. Олардың дені жергілікті жастар. Пиктің уақытында 50-60-қа дейін жұмысшылар болады. Соның бір 50% осы жергілікті халықты жұмыспен қамту, жергілікті әкіммен жақсы қарым-қатынаста заемді дейді, осы жұмыс жасап жүргізіліп жатыр. Бітіру мерзімі енді 15 ай деп берген. Жұмыс бастарда ауыл халқымен кездесіп өзім уәде бергем. Алла қаласа, уақытынан бұрын бітіруге тырысамыз. Сондай-ақ жергілікті жастарды ауылға тұрақтандыруға бағытталған шаралар басқа да елді мекендерде жалғасуда. Биыл үш ауылда мәдениет үйлерінің құрылысы қолға алынған. Одан бөлек бізде Жангелдинде мәдениет үйі ескерген, соның орнына осы жылы жаңасын бастаймыз. Қосымша айта кететін болсақ, ауданның орталығында Миялда біз қазіргі таңда жобалық сметалық құжаттаманы аяқтағалы жатырмыз. 500 орындық мәдениет үйі салу біздің жоспарымызда бар.
35 мыңға жуық халқы бар аудан үшін әлеуметтік нысандардың маңызы бөлек. Осы ретте жергілікті билік ауыл жастарына арналған тиімді жобаларды жүзеге асыра бермек. Руслан Құмар, Айбек Қуандықұлы, ТТК 42, Атыраудан. Биыл Каспи теңізінің солтүстік шығыс бөлігінде теңіз деңгейі 119 сантиметрге көтерілді. Жайық өзенінің арнасынан асуымен жоспарлы жұмыс нәтижесінде ортақ теңізге 7,4 миллиард текше метр су жіберілді. Бұл қала іргесіндегі Соколок каналы арнасынан асқан өзен жыраға айналған арнаға сыймай облыс орталығына қауіп төндірген болатын. Осы ретте жалпы күш өзен суын теңізге кідіріссіз өткізуге жұмылдырылды. Соколок каналын тереңдету, мана жырасын ашу, теңізге қарай бағыттау жұмыстары демеушілікпен жасады. Қосымша 14,5 километр қазды, жалпы тазалау жұмыстарын қосқанда 24,5 километрдей жұмыстар жүрді. Біздің салған 18,5 километрдің 10 километрінде су келіп тұр. Біздің салған бөгетіміз, біздің жоспарымыз өте дұрыс болды. Жайық өзені Атырау облысының Индер, Махамбет аудандары арқылы Каспий теңізіне құйылады. Облыс бойынша 20 канал ашылып, нәтижесінде сол арналар арқылы Каспийге 350 миллион текше метр шығарылды. Махамбет ауданы бойынша Нарын каналы, Бақсай каналы, Сарыөзек каналы, қала бойынша Соколок каналдарына судың деңгейі өзі көтерілген кезде өр суы кіріп, теңізге қарай бағытталатын өзі сай-саламен жүреді. Шаруашылықтардың жерлеріне су құйылды. Көп жылдық шөп бар. Бір жылдық шөптер бар, солардың бәрі лимандық жерлерге су толықтай толды. Биылғы тасқын кезінде Қызылқоға ауданында 18 мың гектар, Махамбет ауданында 2700 гектар алқапқа өр суы жайылды. Қазіргі таңда өзен өз арнасынан түсіп, шабындық пен мал өрісі ұлғайды. Нұрислан Омар, Айбек Қуандықұлы, ТТК 42, Атыраудан. Бірінші шілдеден бастап мемлекеттік қызметке орналасуға арналған конкурс онлайн режимде өткізілуде. Бұл туралы мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Батыс Қазақстан облысы бойынша департаменті басшысы мәлімдеді. Енді үміткерге бұрындағыдай жұмыс өтілін, білімін растайтын құжаттар қажет емес. Ақпараттардың барлығы электрондық үкімет порталындағы жеке кабинетте бар. Кез келген конкурсқа бір батырманы басу арқылы қатыса алады. Бірінші шілдеден бастап Батыс Қазақстан облысында барлық жергілікті атқарушы органдар, тексеру комиссиялары мен мәслихаттардың конкурстық рәсімдері арнайы интернет платформалары арқылы жүргізіліп жатыр. Яғни құжаттарды тапсыру рәсімінен бастап, әңгімелесу, тестілеуден өту сатысына дейін онлайн форматта өтеді. Өз кезегінде конкурстық рәсімдердің барлығын мемлекеттік қызмет істері агенттігі және оның аумақтық бөлімшелері бақылап қарап отыратын болады. Соған қоса бізде арнайы прокторлар бар. Олар онлайн форматта өткен конкурстық рәсімдерді кейін қарап шығады. Егер де шектеулерді сақтамау немесе бұзушылықтар анықталған жағдайда, онда тестілеу нәтижелері жойылып, оны қайта өту міндеті жүктеледі. Конкурстық негізде мемлекеттік қызметке орналасу үшін үміткерге бұрынғыдай жұмыс өтілін, білімін растайтын құжаттар қажет емес. Ақпараттардың барлығы электрондық үкімет порталындағы жеке кабинетте бар. Кез келген конкурсқа бір батырманы басу арқылы қатыса алады. Сондай-ақ спикер ғаламторы Баяу ауыл аймақтардағы конкурс жайында да айтып берді. Кейбір жағдайларда аудандарда немесе ауылдық елді мекендерде интернет желісінің төмен болуына байланысты өзінің қатысушы тарапынан бірқатар қиыншылықтар болуы мүмкін. Сол себептен қазір біз әр ауылдық округ әкімінің аппаратында тиісті жұмыс орнын дайындап қойдық. Аудан деңгейінде ол аудандық әкімдіктерде жұмыс орындары бар. Сол жерге кез келген үміткер сол ауылды мекеннің тұрғыны барып сол жерден тестілеуді конкурстық рәсімдерді онлайн форматта өтуге мүмкіндігі бар. Мемлекеттік қызметке жұмысқа орналасу тәртібіне келер болсақ, ең алдымен үміткер жалпы тестілеуден өтуі тиіс. Конкурс, жеке қасиетін бағалау, сандық және мәтіндік ақпаратпен жұмыс істеу қабілетін тексеру және әңгімелесу кезеңдерінен тұрады. Онлайн конкурсқа қатысып, іріктеуден өткен үміткердің бірі Мөлдір. Ол қазіргі уақытта мемлекеттік қызметке орналасқан. Осы мемлекеттік қызметке келгім келді және жаңа конкурстық іріктеу форматы ашылғандықтан осы қашықтықтан қатысып, өзім осы мемлекеттік қызметке кірдім. Қашықтықтан қатысқан бір жақсы жерлері ол үйден шықпай өзім қалаған уақытта, қалаған күні тапсыра аласыздар және өздеріңіздің қасында тапсырып отырған адамдардың аты жөндерін біле алмайсыздар. Ол жерде тек ID арқылы көрсетілген болатын. Сонымен қатар бірқатар заңнамалық өзгерістер негізінде ауылдық, аудандық деңгейде төмен лауазымдарға жоғарғы оқу орындары түлектері конкурссыз тікелей тағайындау мүмкіндігіне ие. Қойылатын басты талаптар мемлекеттік грантта білім алуы және GPA көрсеткіші 3.133-тен төмен болмауы тиіс. Еркебұлан Серікұлы, Аймұрат Жағыппар, ТТК 42 телеарнасы.
Үшінші шілдеде Ақсай қаласында зорлық зомбылықпен өлтірілген 22 жастағы ер адамның мәйіті табылды. Бірлі аудандық полиция бөлімінің қызметкерлерімен жүргізілген шаралардың нәтижесінде 27 жастағы Ақсай қаласының тұрғыны анықталып, ұсталды. Алдын ала тергеу мәліметтері бойынша оқиға туыстар арасындағы кикілжің салдарынан орын алғаны белгілі болды. Бұл қылмысқа күдікті өз кінәсін мойындады. Ол бөлі аудандық полиция бөлімінің уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Кісі өлтіру дерегі бойынша тергеу жүріп жатыр. Қазақстан Республикасы қылмыстық процестік кодексінің 201-ші бабына сәйкес өзге мәліметтер жария етуге жатпайды. Оралда екі бала көпқабатты үйдің терезесінен құлады. Дәрігерлер 4 жасар бүлдіршіннің жағдайы ауыр екенін хабарлады. Ал 5 жастағы бала оқиға орнында көз жұмды. Жаз келсе жан тасалайтын жер іздеп кететініміз бар. Әсіресе көпқабатты үйлерде терезе ашып, аптап ыстықтан қорғанамыз. Қорғандық дегенмен қорғансыз тұстарда бар екенін ескерсек, терезеден төнетін қауіп балалар арасында байқаусыз орын алса, кейбір ересектер бейсаналы түрде осыған дейін барады. Бұл қатерге қарсы не істеуге болады? Осы сауал бойынша төтенше жағдайлар басқармасымен бірге профилактикалық шараға қатыстық. Жыл басына дейін бұндай оқиғаларды болдырмау үшін біздер осындай жұмыстарды күнделікті көп қабатты тұрғын үйлерді жүргізетін боламыз. Қазіргі таңда білім басқармасының қала бойынша 1638 көп балалы отбасы бар. Соның көп қабатты тұрғын үйлерде тұратын ата-аналарға ескертеріміз, балаларын қараусыз қалдырмаса, балалар біздің болашағымыз. Ашық тұрған терезе бала өміріне қауіпті екенін кейде ата-ана ұмытып кетеді. Соның салдарынан қараусыз қалған бүлдіршіндер қатерге ұшырайды. Осы орайда төтеншеліктер балалардың қауіпсіздігі үшін тұрғын үйлердің жақтауларына үнпарақтар іліп, тұрғындарға сақтық шараларын ескертті. Сонымен қатар көп балалы отбасыларға тұрғын үйлерде терезелерді бірнеше сантиметрге ашуға мүмкіндік беретін арнайы құлыптар орнатты. Көп балалы ана ретінде көп қабатты үйден үй алдым, сол 8-ші қабатта орналасқан. Өзім жұмысқа кеткенде балаларға өте қауіпті. Негізінен 8-ші этаж болғасын терезені ұнандай ыссы жазда ашуға мүмкін болмайды. Балалар өте қауіпті. Сондықтан да осы ұйымдастырып отқан шараларыңызға рахмет. Қауіпсіздікті қамтамасыз ететін терезеге құлыпты таңдау кезінде сапалы әрі берік орнатылатындығына көз жеткізіп алу қажет. Өйткені бұл бала өмірін қорғауға кепілдік беруші құрал десек қателеспейміз. Сұранысқа несі осы тростик деген ол деген шағын балалар шыға алмайды, кілтеп тастайды, ашылмайды. Фиксатор тростикті. Бұның ішінде трос бар мен таңдым. Не сымын без простой, ол қиып сайтын, ол ештеңе қолымен не істелмейді. Сақтансаң сақтармын демекші. Ата-аналар, балаларыңызды үйде де түзде де назардан тыс қалдырмаңыздар. Адам өмірі қымбат. Ахмет Халлам, Нұрлан Кунашев, Марсель Шайхиев, ТДК 42 телеарнасы. Саламатты Қазақстан медициналық пойызы Теректі ауданы Алғабас ауылына да келіп жетті. Еліміздің ең үздік дәрігерлері, медиаторлары, психологтары және заңгерлерінің қатысуымен жүріп жатырған әлеуметтік шара халыққа қандай тегін медициналық көмек көрсетуде. Бұл туралы арна тілшісі Ахмет Ғалам біліп қайтты. Ағымдағы жылдың 1-ші мамыр күні Астана қаласынан басталған жоба Батыс Қазақстан облысы аумағынан Маңғыстау, Атырау, Ақтөбе облыстарында болып, бүгінде біздің өңірге табан тіреді. Саламатты Қазақстан медициналық пойызы диагностикалық қызметтер мен мамандардың кең бейінін ұсынады. Мұнда әр жақтан дәрігердің көмегіне жүгініп келген адамдарды жұмыс уақыты бойынша таңғы сағат 9-дан кешкі сағат 6-ға дейін қабылдайды. Қазір отанда 20 мыңнан артық адам қабылдадық, оның 15% кішкентай балалар, қалғаны үлкен ересек адамдар. Узкий специалист мамандардың ішінде ол хирург, травматолог, невропатолог, окулист, лор врач, кардиолог, стоматолог, гинеколог, уролог, психолог, педиатр, врач общей практики, лабораториямыз бар, рентген, флюорография, ЭЭГ, электрокардиограмма, УЗИ. Соның барлығы тегін түрде. Пойызда 22 білікті маман халыққа қызмет етуде. Тұрғындар электрокардиограмма мен рентгеннен өтіп, қан тапсырып, кейін нәтижесін 15-20 минут аралығында ала алады. Одан бөлек әр саладағы білікті мамандардан кеңес алуға мүмкіндігі бар. Мысалы, заңгерден. Біздің заңгерлердің қызметі, медиатордың қызметтері тек қана медициналық салада емес,
сонымен қатар жалпылай құқықтық мәселелерді қозғайды. Оның ішінде азаматтық, отбасылық, жаңа қарыз өндіру бойынша, және де жаңағы әкімшілік штраф бойынша, несиелері бары бойынша. Енді Семиглава Мардан басталдық, Батыс Қазақстан облысының өңірінен. Сонда байқап түсінгенім, басым көпшілігі арыз шешу бойынша, несие шешу бойынша, несиеге қатысты, және жаңағы алаяқтықтарға көп тап болғандар көп екен. Біз қазір Саламатты Қазақстан пойызында тіс дәрігеріндеміз. Мұнда кез келген адам, бұдан бөлек сақтандыру пульсінсіз әртүрлі медициналық көмекке жүгіне алады. Дәрігерлердің тәжірибесі жоғары, тұрғындар да қажетті көмектерін алып алғысын айтуда. Сапасы қалай қаралған? Жақсы. Нормально. Әті көзі құлағым ашылып қалды. Құлағым деген бітеліп қалып еді, құлағымды ашты. Денсаулығымызды түзейік деп жатырмыз енді. Рахмет енді келген докторларға, біздер қарап жатқандарына. Саламатты Қазақстан медициналық пойызы әрі қарай сапарын Қостанай, Ақмола облыстарында жалғастырып, желтоқсан айында оңтүстік Қазақстан облысында жоспарлы сапарының мәресіне жетеді. Ахмет Ғалам, Марлен Искалиев, Марсель Шайхиев, ТДК 42 телеарнасы. Өкінішке қарай елімізде қатерлі ісікке шалдыққандар саны артып барады, тағы бір азамат халықтың көмегіне мұқтаж. Исқалиев Темірлан Манасұлы аты жаман дертке ұшырады. Ақ халаттылардың қойған диагнозы ішперде мен жастар арты кеңестігінің қатерлі үскіні, жұмсақ тіндердің саркомасы. Қазіргі уақытта ауру үшінші дәрежеде, қажетті қаражат сомасы 35 миллион теңге. Әр қазақ менің жалғызым демекші, кез келген сомадағы қаражат Темірланның тезірек емделіп, аяққа тұрып кетуіне бір қадам. Бірер жыл бұрын денсаулығы сыр бере бастаған Темірлан еш нәрседен күдіктенбеді. Бел ауыра бастаған кезде дәрігерлерге көрініп, ем алған. Кейін бүйрегінің ұстамасы ұстаған соң, ақылы негізде МРТ аппаратының көмегімен тексерілгенде қатерлі ісік диагнозы қойылған. Онкологиялық орталық дәрігерлері қатерлі ісіктің тым үлкен екенін, ота жасау қауіпті екенін айтқан. Еміздеу мақсатында жұбайымен бірге қазір Алматы қаласында. Химия алу керек деп шешті. Алматы қаласына Казнюр орталығына келіп, қазіргі таңда қаралып жатырмыз. Жолдасымның жағдайы өте ауыр болғандықтан көп жүріп күте алмаймыз. Индия елінің Аполло емханасымен сөйлесіп отырмыз. Қазіргі күнде соған бару үшін өте үлкен көлемде қаражат керек. Барша қазақ елі көпті күрсе көл демекші, қол ұштарыңызды, созуларыңызды сұраймын. Темірланның қазіргі жағдайы мәз емес. Жұбайының айтуынша, қазір ол көп жүре алмайды. Бүкіл денесі ауырады. Тәбеттің жоқ тығынан тамақ ішпеген соң әлсіреп қалған. Түн ұйқысы төрт бөлінген Темірлан қазір тірі өлікке айналып барады. Шақшадай баса шарадай болған жақындары Үндістанның Аполло емханасымен байланысқа шыққан. Отандық медицинаның қауқара жетпеген дерттің шипасы Үнді елінен табылды. Қажетті сома 35 миллион теңге. Адам өміріне бейжай қарамайтын қайырымды жандар болса, экранда көрсетілген банк реквизиттарына өздеріңіз қалаған соманы аударуларыңызға болады. Темірланның аяққа тұрып кетуіне бірге атсалысайық. Атырауда Жайық өзенінің жағасында қаптар жиналуда. Таза Қазақстан акциясы аясында мәслихат депутаттары, жастар мен бір қатар мекеме ұжымы өзен жағалауын тазалады. Аталған шараға 200-ге жуық адам қатысты. Экологиялық акция жастар саябағы мен тұрғындар қалашығы аумағында өтті. Жастар саябағына қала тұрғындары жиі келеді. Тасқыннан қорғану мақсатында өзен жағалауы қаптармен бекітілген еді. Қазір жаға қоқыстан тазалануда. Қаланың таза болғаны еліміздің тыныш болған бәрімізге керек нәрсе ғой. Сондықтан мына жерде өзім қуанып тұрған мына Аманат партиясының жастардың өзінің патриоттық сезімі маған өзі ұнап тұр. Жастарымыз таңда 9-дан бастап жұмыс істеп жатырмыз. Акцияға өңірдегі бірқатар мекеме қызметкерлері де қатысуда. 160-қа жуық адам тұрғындар қалашығы ықшамауданы аумағына жұмылдырылған. Атырау жарық мекемесі бар, жылу электр жүйелері, Атырау энергосату және бізде ТЭЦ. Осы төрт мекеменің 160-қа жуық қызметкерлері тазалық жұмыстарын атқарып жатыр. Енді әрине бұндай акциялардың дәстүрлі түрде жалғасын таба беретін болса, мемлекетіміз үшін оның берері көп болмаса аз емес. Сондықтан да жалғасын тапса, ол еліміз үшін маңызы зор. Тазалық шарасы алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Осы ретте экологиялық мәдениетті қалыптастыру мақсатында мұндай іс-шаралардың маңызы зор дейді ұйымдастырушылар. Нұрислам Ғұмар, Айбек Қуандықұлы, ТДК 42, Атыраудан. ТДК 42 телеарнасына келіп түскен ақпараттар легі осындай. Айта кетейік, бүгін сағат 19:30 на чистоту бағдарламасы өтеді. Әріптесім Айнұр Оразғалиева жол жағдайы туралы айтатын болады. Арнамыздан алыстамаңыздар.